Біреудің гүлдей қылып өсірген аманат қызын ертең мұздай қылып жылатып үйінен қуып жіберме. Құдайдан қорық. Сенің де әпкең бар, сенің де қарындасың бар. Сенің анаң секілді біреудің қызы, ол да ана. Осы нәрсені сен жеті ойланып бір мәрте кесіп, куәгерлердің алдында некеңді қидырып, адалдап алдың ба, енді аманатқа не істемеу керек? Қиянат жасама. Құдайдан қорық, қиямет мәңгі өткені. Оны Расулullah ескертті. Әйелдеріңе қатты сұраласыңдар, байқаңдар деді Пайғамбар алейхиссалам. Еркекпін деп стол ұра бермеңіздер. Сол ер азаматқа көп жауапкершілік жүктеліп қойған бауырлар. Ар-риджалу қауамуна аля ниса деген аят бар Құранда. Алла айтады, ер азаматтарды әйел кісіге қарағанда үстем жараттым дегеннің тәпсірінде кейбір ғұламалар ер азаматтарға әйел кісілерге қарағанда көп жауапкершілік жүктелінді деп тәпсірлеген. Сонда ертең қияметте көбірек сұрақ әйелдерге емес, кімдерге қойылады? Ер азамат